Брайль қарпымен кітап оқитын оқырмандар байқауға қатысты. Бұл облыстық зағиптар кітапханасының халықаралық зағиптар күніне арнап өткізген шарасы. Басты тақырып ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы болды. Бедерлі нүктелі қарпымен эссені үздік оқығандар марапатқа ие болды. Бүгінде зағиптар кітапханасының тұрақты оқырмандарының дені егде жаста. Сондықтан Брайль қарпымен оқитын жастардың қатарын көбейту қажет, дейді кітапхана басшысы. Қазір брайльша оқитын жазатын адамдар азайып бара жатыр, егде адамдар. Олардың оқуы да қазір жас өсе келе саусақ ұшының сезімталдығы азая бастайды. Сондықтан да кішкене қиындықтар бар. Бұл жастарды көбірек тарту үшін. Қуантарлығы енді осы жолы жастар біздерде жақсы қатысып жатыр.